Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, ойнап босқа күлуге құмарланып шаттанба. 5 нәрседен қашық бол, 5 нәрсеге асық бол. Армысыз көрермен, бұл Шырайлы шаһар бағдарламасы. Сіздермен бірге Серік Жұмабек. Шығарылымның бүгінгі санын Абай саябағына арнаймыз. Bir қаралайық. Абай саябағы Шымкенттегі ең әйгілі орындардың бірі. 20 ғасырдың басында салынған саябақтың кіреберісіне қазақтың бас ақыны Абай Құнанбайұлының ескерткіші орнатылған. Саябақ жасыл желектің көптігімен ерекшеленеді. Заман талабына сай абаттандырылып, көркем гүлдермен көмкерілген аумақта құрбы қыздар мен студент жастар сыр бөлісіп, үлкендер отбасымен бірге серуен құрады. Тіпті үлкен өмірге қадам басқан бақытты жұптарда саябақтың негізгі қонақтары деуге болады. Бүгінгі таңда энергетика және коммуналдық шаруашылық басқармасының меншігінде 8 саябақ пен 37 гүлзар күтіп ұстау жұмыстары бақылауда алынған. Жыл басында мердігер мекеме анықталып, жыл бойында күтіп ұстау жұмыстары сол мердігер мекемемен жұмыс атқарылады. Атап өтетін болсақ, бұл қысты кезінде жол аяқтарды қардан тазалау, өсіп кеткен ағаштар болса күтіп ұстау соларды, және де көктем кезінде гүл егу, ағаш егу жұмыстары жүргізіледі. Аталмыш саябақ ұзақ жылдар бойы қала тұрғындарының демалып, сергіп қайтатын ең сүйікті орнына айналған. Қазір мұнда жаңадан егілген ағаштар жетерлік. Ескеретін жайт, саябақта көк шөпті басуға, итпен серуендеуге қатаң тыйым салынған. Саябақ аумағында жалпы көлемі 490 шаршы метрді алып жатқан Хакім Абай музейі де орналасқан. Мұражай ұжымының негізгі мақсаты ақынның өмірі мен шығармашылығын насихаттау. Республика бойынша Абайдың ғұмырнамасынан сыр шертетін музейлер Семейде, Жидебайда және Шымкентте орналасқан. Айталық, бұл мұражайда 100-ден астам экспонат бар. Туристер мен қала қонақтары Абайдың шығармашылығы мен өмірі туралы толыққанда ақпарат ала алады. Абай мұражайы 2009 жылы ашылған. Мұндағы экспонаттардың арасында түпнұсқа жәдігерлерден бөлек көшірме түрінде жасалғандар да бар. Қала қонақтары мен туристер музейді аралау барысында арнайы дайындалған деректі фильмдерді тамашалай алады. Тоғызыншы, 10-шы жылдары әрине бір жұтаңдау кезеңі болды. Одан кейін тікелей Семейдегі Абай мұражаймен байланыс жасап, соның кейбір экспонаттары әкелінді мұнда. Кейбіреулерінің көшірмелері әкелінді. Және тағы да осы мұражайға жанашырлық көрсететін мұражайлардан экспонаттар алынып, қазір мына сіздер көргендей барлық Абайға тиісті бұйымдар, Абай қолданған заттар, Құнанбай ақсақалдың да заттары осында орналасқан. Абай саябағының екінші бөлігінде майдангер жауынгерлердің рухына арналған мәңгілік алау ескерткіші және даңқ мемориалдық кешен орналасқан. Осы қос бірдей сәулет ескерткіші отан үшін оқ құшқан оғландардың ерлігін бүгінгі ұрпаққа насихаттап тұрғандай әсер етеді. Абай саябағындағы даңқ мемориалдық кешеннің іргетасы өткен ғасырдың 70-ші жылдары қаланған. Қазір мәңгілік алау ескерткішінен басталған 2 гектарға жуық алаң халық үшін қасиетті орын саналады. Қаламыздағы саябақтардың саны соңғы жылдары күрт өсті деуге болады. Мен бұл жерде тұрғаныма 40 жыл болды. Мен білген кезде орталық саябақ Қазыбек би бойында болатын. Одан кейін Абай паркінде көрдіңіздер, даңқ аллеясы. Бұндай аллея тмд елдерінде жоқ. Біздің отан соғысына біздің жерлестеріміз оңтүстік Қазақстан облысынан 150 мыңдай адам кеткен.
Сол жерге 150 мың адамның кеткен адамдардың аттары тасқа қашап жазылды. Жалпы әлемдік стандарттарға сай деп ойлаймын, біздің қаламыздың туристік инфраструктурасы әлде дамып жатыр, қаламыздың жоспарлары өте жоғары, қаланы көрген шығар. Тарихшы ғалымдар майдангер жауынгерлердің ерлігі мен есімі ел есінде мәңгі сақталатынына сенеді. Бұл тұрғыда даңқ мемориалдың атқаратын рөлі мен өзіндік артықшылығы үлкен септігін тигізбек. Ең жақсы жері бұрын адамдар келетті, гүлін қояды енді. Кімге қойып жатыр белгісіз. Мына жерде сенің әкеңнің, сенің бабаңның фамилиясы жазылған, аты жөні жазылған. Сонда қазақтар келіп, орыстар келеді, әрқайсысы өзінің бабасын іздейді. Уже предметный болып қалды да памятник. Қазір 9 май күні барсаңыздар, адам деген бәрі келеді. Немересінде алып келеді, мынау сенің бабаң соғысқа кеткен, осы жерден кеткен деп. Сонымен бірге, кешеннің ортаңғы бөлігінде жұлдыз ескерткіші орналасқан. Оның екі жағындағы қызыл гранитте Кеңес одағының 51 батыры мен даңқ орденінің 8 бірдей иегерінің және бір халық қаһарманының есімі жазылған. Түсірілім тобының ендігі бағыты орталық саябақ. Іргетасы 1925 жылы қаланған. Бір ғасырға жуық тарихы бар демалыс орны 8 гектар аумақты алып жатыр. Саябақтағы ағаштардың алды 100 жыл, кейінгілері 50-60 жыл бұрын егілген. Қазір бұл жер қала тұрғындары мен қонақтар үшін таптырмас демалыс аймағы саналады. Орталық саябақтың тарихы ол баяғы Ресейдің Шымкентті жаулап алу кезеңінен байланысып жатқан саябақ. Осы жерде Ресейдің әскерінің гарнизоны тұрған. Соның хақ ортасында енді жұрт саяхаттайтын үлкен бір орталық керек болған. Соған жаңағы парктың, саябақтың жобасын сол кезде жасап, сол кезде жасалған. Соны енді студенттердің, әсіресе қазақ жастарының кешке таман саяхаттайтын жері. Соны біз енді 38 жыл 10 жасар кезінде көрдім. Қажы Жұмахан атамыздың өнерін көрсетіп, Отан соғысына деп 100 мың ақшаны жинап берген жер. Сонымен бірге, демалушылар үшін 56 дана орындық, әткеншек пен балалар алаңы жұмыс істейді. Сондай-ақ саябақтың орталық кіреберісінде шахмат клубы бар. Ол жерден әр күн сайын шахмат ойнайтын зейнеткерлер мен ардагерлерді кездестіруге болады. Қазіргі таңда Шымкент шаһарының туризм индустриясын дамыту мақсатында қауіпсіз қала жобасы іске асырылуда. Саябақтар мен түрлі демалыс орындарында бақылау бекеттері қойылып, камералар орнатылған. Осы арқылы қала қонақтарының өздерін қауіпсіз сезіну үшін толық жағдай жасалмақ. Біз қаланың бәрін қауіпсіз квадратқа бөлдік. Сол қауіпсіз квадратқа барлық қызметкерлерді бекітіп, әр қауіпсіз квадратқа сол қызметкерлер жауап беріп жатыр. Соның аясында көшеде болған қылмыстар 7%-ға, бір жыл көлемінде, қоғамдық орында болған қылмыстар 2%-ға, кәмелетке жасы толмағандарға болған қылмыстар 27%-ға азайды. Туризм бағыты бойынша біз қазір 3 қалада туристік полиция қызметі ашылды оларды. Біз сол келесі жылға дайындық бойынша біз 25 қызметкерімізді Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясында Шымкент филиалында сабақ ағылшын тілін үйретіп жатырмыз. Бір ғасырға жуық тарихы бар орталық саябақтың тыныс тіршілігі осындай. Шымкенттің рухани және мәдени жетістігін көзімен көрген адам бұл республикадағы өмір сүруге ең ыңғайлы қала деп табары сөзсіз. Шырайлы шаһар бағдарламасының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Амандықта жолғайық.